пандемия кезінде ақсап қалған бір сала кино өндірісі бірақ орайын тауып пайдаға кенеліп жатқандар да бар екен қытай кинотеатрларының бұйылғы кіресі 6 миллиард доллар тек өткен демалыс күндерінің өзінде кассаға 680 миллион доллар түскен осылайша қытай әлемдегі ең ірі кино нарық болып отыр Көршелдің кино саласы жайлы тілшімізден білейік әлемдік киноиндустрия індет салдарынан әлі де айғалмай жатқанда қытайда кинокөрсетілімдер рекорд орнатып жатыр бір ғызыға ең көп касса жинағандар отандық фильмдер чосин су қоймасы түбіндегі шайқас өткен мереке күндері рейтингте көш бастады кино туынды бір аптада 635 миллион доллар касса жинаған чосин су қоймасы түбіндегі шайқас фильмнің түсіріліміне бір 4 миллиард юань кетті бұл үздік америкалық туындылардың бюджетімен бірдей осыдан ақ жергілікті кинематографистер мен кино нарығының әлеуетін байқауға болады қытай киноиндустриясын одан әрі дамыту үшін бізге осындай фильмдерді әрі қарай түсіре беру керек қытайда мереке сайын отандық фильмдердің тұсаукесері өтеді комедия тарихи драмаларға миллиондаған көрермен тартылады мәселен жыл аяқталмаса да бір миллиард билет сатылып кеткен жалпы қытайдың кино нарығы жақсы қорғалған жылда ел кинотеатрларында 40-қа жуық голливуд фильмі көрсетіледі бірақ цензураға байланысты кей кадрлар алынып тасталады ал отандық өнім халықтың патриоттық рухын көтеруге бағытталған Қүрі, жақсы. киноға барғанды жақсы көреміз соңғы рет чосин су қоймасы түбіндегі шайқасқа бардық киноға жиі барып тұрамыз соңғы көрген туындылардың бірі чосин су қоймасы түбіндегі шайқас негізі отандық фильмдер бізге қатты ұнайды олардың сапасы жылдан жылға жақсарып келеді За Hollywood Reporter келтірген дирекке сәйкес қытай 2020 жылы әлемдегі ең үрі кино нарық атанған десе коронавирус пандемиясы қытай нарығына да әсер етті мәселен бұйылғы кассалық жинақ 2019 жылдан әлде қайда төмен бірақ соған қарамастан жергілікті кино саласы қарқынды дамып келеді гүлзия қызы ботагөз сырғабаева қытай хабар 24.